Мемлекеттік органдар тарапынан көрсетілетін қызмет түрлері көбеймек. Қазір оның саны 210. Экономикалық даму және сауда министрлігі мемлекеттік қызмет көрсету туралы заң жобасын дайындап жатыр. Құжат күшіне енсе, қызмет түрлерінің тізімі 3 есе ұлғайып, 575-ке жетпек. Жаңа нормативті құжат бүгін жұрттың назарына ұсынылды. Мемлекеттік басқару академиясында жобаның оң-солы сараланған дөңгелек үстел өтті. Құжатты дайындаған ведомство мамандарының пайымынша, мемлекеттік органдардың міндеті мен қызмет көрсетуінің ара-жігі ажыратылады. Осылайша үкімет мемлекеттік мекемелер көрсететін қызметтің санын да сапасын да көтеруді көздейді. Өйткені бүгінде мемлекеттік қызмет көрсетудің аясы көбіне көп құжат берумен ғана шектеліп жататыны рас. Біздің саралауымызша мемлекеттік қызмет көрсетуге әлеуметтік те қоғамдық та қызмет түрлері енеді. Мәселен, көшеге жарық қою, не қаланы абаттандыру, жолдарды жөндеу де сайып келгенде мемлекеттік қызмет көрсету. Дамыған мемлекеттердің тәжірибесіне қарасақ, оларда мемлекет тарапынан көрсетілген кез келген қызмет қоғам, халық үшін жасалған шаруа деп қабылданады. Мемлекеттік қызмет істері жөніндегі агенттік төрағасы Әлихан Бәйменов бұл құжатты қабылдаудың маңызы зор екенін айтады. Уақыттың талабы сол. Сондай-ақ бұған ілесе, енді агенттік өз тарапынан мемлекеттік орган қызметкерлерінің дәл сол жұмыс істеу тәртібін анықтайтын қызмет этикасы туралы заң жобасын ұсынбақ. Қызмет этикасы туралы заң қабылдау қажет. Ол туралы ұсыныс қазір енгізілді. Біз үкіметтің болашақтағы заң шығару жоспарына қызмет көрсету, қызмет этикасы туралы заңды ұсындық. Ол қазір талқылану үстінде.